Assalomu alaykum jajji bolajonlar. Darsga tayyormisiz? Hozir dunyo tanish darsi. Bugungi o'tadigan mavzumiz sayohatchi qayerga borishi kerak. Darsimizning maqsadi bilan tanishing. Qozog'istonda qanday tabiiy, chiroyli va madaniy joylar bor ekanligini o'rganamiz. Bolajonlar, sizlar bilasizmi? Dunyoda vatandek muqaddas makon yo'q. O'z yurtini sevgan inson uning tog'lari yu bog'larini, sahrosi yu tikonzorlarini birdek sevadi. Shunday ekan bolalar, hozir hammamiz birgalikda tug'an sher nomli sherni aytamiz. To'rg'ay bo'yi to'sin sheri, buyra qumning bukteri. Жас самалы жан тербетті, қандай әсем көктемі. Балалар, бұл шерні мағақыда айтылған? Жүді тоғыр балалар. Тұғылып өскен үлкеміз хақыда екен. Хош, біздің тұғылып өскен жайымыз қайыр? Ха, жүді яқшы балалар, тоғыр айтасызлар. Қазақстан. Demak, bolalar, bugungi mavzumiz mana shu tug'ilib o'sgan o'lkamizning qanday tabiiy, chiroyli va madaniy joylari bor ekanligini bilib olamiz bugungi mavzuda. Hozir esa videolavha ko'rib chiqamiz. Bolalar, bu videolavhani nazar qo'yib eshiting. Videolavha asosida krestikler, nuldikler deb nomlangan o'yin o'ynaymiz. Sizlar esa o'yin borasida berilgan savollarga javob berasizlar. Biz tuzgan beshlikda Burabay ulttық табиғи саябағы тегінде. Бурабай көлі теңіз деңгейінен 319 метр биіктікте орналасқан. Ұлттық табиғи саябақтың жалпы ауданы, ал ішіндегі орман алқабы 47361 гектарға созылып жатыр. Еліміздің ең көрікті жерлерін бірі саналатын, Бурабайдың табиғаты көздің жауын алады. Биік таулар, қалың орман мен айдын көл. Бұл ғажап жерге бір барсаңыз, сергіп қалатыныңыз рас. Мұнда жыл сайын түрлі шипажайлар көптеп ашылып келеді. Бурабай дегенде қанша маңызға арқау болған жұмбақ тасты айтпай кету мүмкін емес. Ол әлі күнге дейін туристердің қызығушылығын оятып келеді. Алматы және Шығыс Қазақстан облысының аумағында орналасқан Алакөл 4-ші орында. Алакөл көз тартар әсем табиғатымен қатар емдік шипажайлармен де танымал. Көлің суы тұзға, йод пен түрлі минералды заттарға бай болғандықтан, қаншама дертке шипа болар. Еліміздің көрікті жерлер бестігінде 3-ші орын Іле Алатауына тиесілі. Ол 1996 жылы табиғи кешендерді, жануарлар мен өсімдіктердің сирек кездесетін түрлерін қорғау мақсатында құрылған саябақ. Аспанмен таласқан таулар мен әсем ландшафтының сұлулығын сөзбен жеткізу қиын. Бұл саябақ теңіз деңгейінен 600-4540 метр биіктікте орналасқан. Ең биік шыңы Конституция және Қазақстанның 25 жылдығы шоқысы. Іле Алатауының ғажайып табиғаты кімді болсын таң қалдырар анық. Екінші орында Баянауыл ұлттық табиғи саябағы. Ол Павлодар облысының оңтүстік шығысында орналасқан. Баянауыл көне заманнан қазақ халқының атамекені болып саналады. Қазба байлықтарға бай, шөбі шүйгін көрікті таулаймақ, ғажайып сұлулығымен өзіне елте түседі. Мұнда ежелгі дәуірден сыр шертетін балбалтас мүсіндер көп. Бұл әдемілікті көру үшін әлемнің түкір-түкірінен жыл сайын талай туристер елімізге сапар шегеді. Еліміздегі ең көрікті жер атауы Қатон-Қарағай ұлттық саябағына тиесілі. Ауданы 643 мың гектарды қамтитын саябақ Шығыс Қазақстан облысында орналасқан.
мұнда 2000-ға жуық өсімдік түрлері өседі. Қатонқарағайдың таулы ормандарының орны бөлек. Бұл аймақтағы ормандар ұсақ жапырақты, көк теректі және ақ қайыңды болып келеді. Я, мың рет естігенше бір рет көрген артық. Сондықтан мүмкіндік болса, қазақ жерінің ғажайып өңірлеріне сапарлап, ішкі туризмнің дамуына үлес қоса жүріңіз. Балалар видеолавханы көріп тамашалап болсак, қазір хамамыз манабу жәдвәлге назар саламыз. Бұл ерде крестіктер нөлдіктер деген ойын бар. Мана шу ойынны балалар манабу тұрген саваларға жауап беріш асасты ойнаймыз. Әгер кім видеолавха асасында тоғыр жауап берсе, X білен белгілейді, на тоғыр жауап тапса, 0 деген рақам білен белгілейміз. Бірінші сұрағымыз, Бурабай саябағының ауданын табыңыз. Екінші, Бурабайдағы орманның ауданы қанша? Үшінші сұрақ, Бурабай саябағында туристтарды әлі күнге дейін не қызықтырып келеді? Төртінші сұрақ, Алакөл қайсы аумақта орналасқан? Бесінші, Баян ауыл саябағы қай қалада орналасқан? Алтыншы сұрақ, Қатан қарағай саябағы қандай аумақта орналасқан? Жетінші сұрақ, Қатан қарағай саябағының ауданы қанша? Сегізінші сұрақ, Қатан қарағай саябағында қаншаға жақын өсімдік түрлері бар? Тоғызыншы сұрағымыз, қандай саябақтарды біліп алдыңыз? Ойланып, жауап беріп көрейік. Қош балалар, қазіргі ойын сіздерге жүдәйім яқты деп ойлайман, енді кейінгі тапшырмамызға өтеміз. Икінші тапшырық. Бұл тапшырықны бәжәріштен алдын, біз әвәл дәрсілікке қараймыз. Мана бұл берілген рәсімлер асасында, яғни Қазақстанның туристик мәркәзлеріні анықлаймыз вә номларыны дәфтерге язып қойын. Икінші тапшырықны бәжәріп болсак, енді үйге вәзифәні язып аламыз. Үйге вәзифә өзің тұғылген мәкандағы чырайлы вә көріклі туристлік ерлерінің рәсіміні чүсіш. Яғни хәмі рәсім чүсіп келеді. Қош балжанлар, енді өз-өзімізні бақалашыға вақт келді. Яшыл башбармақны тәнләген ұқучы дәрске түшінді. Сарық рәңілі башбармақны тәнләген ұқучы түшінгісі келеді. Қызыл рәңілі башбармақны тәнләген ұқучы дәрске түшінмәдім деген белгіні білдіреді. Балалар хамы өз-өзіні тоғыры белгілей алады, бақалай алады деп ойлайман. Шумлен дәрсіміз тамам. Хайыр, сақ болың.